Я таңғы хабардың тағы бір қонағын, қонағына қайырлы таң дейміз. Я бүгін біздің студияда қонақта боксшы, олимпиада чемпионы, Астана Арландары кәсіпқой бокс клубының бас менеджері Бақтияр Артаев. Қайырлы таң, Бақтияр. Қайырлы таң, саламатсыздар. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Қош келдің, Бақтияр. Біздің Данияр бауырымыздың жеңісінен кейін өзімді көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Қалай айтты? Күн қалай басталып жатыр? Күн Аллаға шүкір өздерімен басталып жатыр. Жалпы күн көңіл-күй тамаша. Шыныңызды айтыңызшы, спортшы таңды қалай қарсы алады? Тұра салып жүгіресіз бе, жоқ әлде? Көп, қазір таңда Аллаға шүкір еліміздің, халқымыздың бәрі имандыққа бет бұрып жатырмыз ғой. Тіңгегімізге келіп жатырмыз, сондықтан да таңымыз намазбен басталады. Сүйін арғы күн жалғаса береді. Бақтияр, енді бірден сұрақты мынау Астана Арландарының соңғы жаңалықтарынан бастасақ. Қалай болып жатыр жігіттердің аяқ алысы? Жігіттердің жалпы аяқ алысы өте тамаша. Қазіргі таңда көңіл-күйлері де жақсы. Бірақ қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, елбасының жүлдесіне үлкен додалы жарыс болып жатыр. 16 елден боксшылардан бөлек бірінші құрамалар келіп жатыр. Сондықтан өте тартысты жекпе-жек болып жатыр. Бүкіл қазақ жұртын Астана қыдырып келе жатқан, Астананың тұратындар барлықтарының дәулет спорт кешеніне келсе болады сағат 1-де. Екі күн болып жатқанда өте тартысты жекпе-жектер. Сондықтан да өзбектер келді, ресейліктер келді. Көрермендерге айта кетейікші, бұл билет сатыла ма әлде тегін бе? Тегін, есік ашық. Уақыты қаншадан қаншаға дейін? Сағат 1-ден кешкі сағат 8-9-ға дейін. Сағат 1-ден кешкі сағат 8-9-ға дейін дәулет спорт кешеніне есік ашық. Әлемнің мықты-мықты бірінші құрамадағы боксшылар Астанада өнер көрсетіп жатыр. Дәулет спорт кешенінде. Енді өткен түні Данияр Елеусіновтың жекпе-жегін бәріміз тамашаладық қой. Осы жайында сіздің пікіріңізді естей кетсек. Өте қуанышты. Ең бастысы Данияр көп уақыт жоғалып жатқан жоқ. Мысалы енді екі жекпе-жектің ортасы ғой, арасы. Екі жекпе-жектің ортасында былайша айтқанда небәрі бір ай 1.5 ай болды ғой. Соның арасында қайтадан салды. Бұл дегеніміз Даниярдың өсуі тез болады және де чемпионский титулдыққа ерте келеді деген сөз. Ең бастысы Даниярға байланысты талаптардың бәрін орындап отырса. Бақтияр, енді мына Астанаға келіп жатқан жаңа боксшылар, бұл осы Астана Арландарының жаңағы осы жарыс желісінде ма, әлде бұл одан тыс дербес жарыс па бұл келіп жатқан? Бұл одан тыс. Біздің бокс федерациясы Тимур Асқарұлы Күлебаев үлкен басшымыз, сол кісі жыл сайын елбасының атына жүлде өткізеді және де жүлде қоры өте жақсы. Сондықтан және де көп елден шақыртылады. Бұл жерге енді үнемі шақырылады, тек қана бірінші құрамалар шақырылады бүкіл әлем бойынша. Енді өзіңіз ойлап тұрсаңыз, 16 елден келіп жатыр бірінші құрамалар. Бұл кішігірім әлем біріншілігінің бірі десе болады. Оның үстіне таңдалып шақыртылады. Сондықтан да өте керемет тартысты жекпе-жектер болады. Мен кеше өзім барып біраз жекпе-жек көріп таңғалып қайттым. Біздің жігіттер шықты ма? Біздің жігіттеріміз шығып жатыр. Біз енді 3 құраманы қойып жатырмыз, 4 құраманы қойып жатырмыз кейбір салмақтарда. Бірақ өкініш көре сол 4 құраманы 3-ші, 4-ші құрамалар жолдан шектетіп қалды жүр, шығып қалды жүр. Өйткені келген қарсыластар өте мықты болып жатыр. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң. Сіз байланыстасыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Есіміңіз қай өңірденсіз? Әмин. Есімім Қасым Ибраев, Семей қаласынан. Семейден. Сіздің сұрағыңыз бар ма, әлде жауабыңыз? Бақтияр, сұрақ қояйын деп едім. Кешегі Данияр Елеусіновтың боксына қатысты жаңа біраз нәрселерді негізі өзіңіз айтып тастадыңыз ғой. Мысалы үшін айтып жатыр да, оның промоутері Данияр болашақта аңыз боксшыға айналуы мүмкін деп. Бірақ мен кеше сол Данияр іс-қимылынан сондай бір керемет боксты байқай алмадым да, бір суйында көп сияқты ма ен сол сіздің ойыңыз күнде соған байланысты тез құлата алмады, 6 раунд полностью бокстасып шықты. Көп рахмет сізге. Енді Бақтияр, мына сұраққа жауап бермес бұрын менің есіме бір нәрсе түсіп тұр. Осы Қызылорданың шиелісінде жүрген бір жігіт айтады дейді ғой, негізі Брус Лидің стойкасы дұрыс емес деп. Сол сияқты біздің көрермендерімізде кешегі Даниярдан нокаут күтіп отыр ғой. Біз енді жалпы қазақ жұрты Генаға, Қанатқа қатты үйреніп қалдық қой. Гена мен Қанат үнемі нокаутпен жеңеді. Болмаса енді басқа да боксшыларым солай, мысалы Батыр Жүкембаев. Ал Даниярға жеке келетін болсақ, Даниярдың енді жалпы техникасы, тактикасы солай. Өте сауатты боксшысы меніңше. Өте сауатты, өте керемет. Сіздің болжамыңыз қандай жалпы Данияр Елеусіновтың жайында?
Мен болжам Данияр Елеусинов бойынша жалпы Данияр өте ұзаққа шабатын боксшы. Мен Даниярдың болашағы жарқын деп толық айтамын, бірақ енді Даниярдың жолында нокаут көп болады, мен кепілдік бере алмаймын. Өйткені Данияр ұпай санымен көп жекпе-жектерді аяқтайды. Ең бастысы классика көресің да бұл жерде. Енді бағына орай Данияр сондай Эдди Хирн сияқты мықты промоутерге жолықты, енді оның өзі де біз үшін қуаныш. Енді боксер, өзіңнің кезінде рингте қатар жүрген боксшылар қазір әлемде сол кәсіпқой боксты ойқастап жүр. Мысалы, біз Головкинмен де өзіңнің жекпе-жегің өтті. Осы қазір жүрген біраз боксшылардың сіздің дәуіріңізде бірге бокстескен жігіттер. Сізде сондай өкініш қалып кеткен жоқ па? Мен де осы әуесқойдан кейін кәсіпқойға неге бармадым деген? Ұсыныстар көп болды жалпы, өйткені бірақ ұсыныстар кезінде көп болды. Бірақ қазір көп қазір таңда көп айтады ғой, неге боксбат деген бірақ сұрақ бар. Егер бәріміз боксқа беретін болсақ, елдің спортына кім қызмет жасайды? Бұл жерде ел креслода отырып алып, мысалы мәселе креслода отырып бұйрық шығарып болмаса басқа нәрсе емес. Бұл жерде ең басы балалардың қасында табылу, балалардың қасында ішкі дүниесін сыртқа шығару, екіншіден балалардың ішкі дүниедегі проблемаларын сырттан шешу. Былайша айтқанда оны біз ғана білеміз де, былай сырттағы адамдар, көп адамдар білмейді. Сондықтан да осындай жұмыстарға қазір белсенді кеп атсалысып, мысалы қазір Астана Арландарын финалға шығуының бірден бір себебі ол осындай ішке тығыз жұмыс істеудің арқасында осы шығып отырмыз. Біз қазір финалда тұрмыз ғой қазір. Біз қазір финалдамыз. Қарсыласымыз кім болады? Қарсыласым Куба жылдағыдай. Сондықтан да бұл жерде ескі жау білетін жау атыспаққа жақсы ғой. Сондықтан да бұл жерде өздеріңіз білесіздер, мысалы ресейліктерде болды, өзбектерде болды, бірақ ол жігіттердің бәрі бастапқы тапты қалып кетті артта. Сондықтан бұл жүйелі түрде жұмыстың арқасы деп ойлаймын. Ең бастысы қолып жатқан басшымыз бар, ішінен кіріп жұмыс жатқан өзіміздің балалармен бірге жұмысымыздың арқасында осындай үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. Енді Олжас, бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар екен, қабылдай кетейік. Қайырлы таң, сіз байланыстасыз, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Аха, армысыз. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Қай қаладан хабарласып тұрсыз, есіміңіз кім болады? Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Аха, мен мынау Бақтияр ағаға бір ауыз бір өзімнің тілектерімді айтайын деп едім. Тыңдап тұрмын. Қалайсыз, амансыз ба, денсаулығыңыз қалай, жақсы ма? Шүкір, аллаға шүкір. Сіздің мынау рингтегі жаңағы кәсіби бокс ұстасып жүргендігіңізді көріп, біздер жастар сізге қарай өте жақсы не алудамыз. Сізге бақыт, байлық және қажымас күш тілеймін. Жаңа бір кісі айтып жатыр, сізге бір сұрақ қойып жатыр, кешегі шыққан Данияр Елеусіновтің несі туралы. Мен ол кісіге айтар едім, егер сол кісіден ештеңе көре алмаған жағдайда өзі рингке барып бір екі адаммен шығып көрсін деп айтсаңшы деп айтайын деп едім ғой сізге. Сіз осы қазақстанның несін көтере беріңіз. Сізді артыңызда тілекші адамдар бар екендігіне мен айтқым келеді. Рахмет үлкен. Мына көрермендердің арасында жекпе-жек болып жатыр ғой. Бақтияр, біздің көрермендер осы Бақтияр Артаев қайда жүр деп үнемі сұрайды. Олар енді сіздің шынайы қазір істеп жатқан қызметіңізді біле бермеуі мүмкін. Сондықтан сіз қазір қайда жүрсіз? Айтып отырыңызшы біздің көрермендер үшін. Құрметті отандастар, қазір таңда Астана Арлан бокс клубының қазір бас менеджер қызметін атқарып жатырмын. Қазақстан Арланының бүкіл қозғалысын бәрі, бүкіл тынысын бәрі басшылардың арқасында осы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Одан бөлек қазіргі таңда Тарлан Батырлар деген үлкен бізде ұлттық комитетінің ішінде осындай мекеме ашылған. Бұл мекеме және әр өңірге біз спорт кешендерін саламыз да, мемлекеттік және жеке әріптестің арасында көпір жасап 350-500-ге жуық балаларды тәрбиелеп жатырмыз. Менің қазіргі мақсатым ол балаларға қызмет жасау, балалар тәрбиелеу. Мен ойлаймын енді кәсіпқой боксты мені осы алмастырып жатыр. Өйткені бала тәрбиесі ол деген одан да жоғары шығар. Өйткені бұл жерде спорт қойып кеткен қай спортшыны алмасаңыз да, қазір таңда бала тәрбиесі мәні ұққан ешкім жоқ. Сондықтан да кристалл болған жоқ, балалар тәрбиесімен тығыз жұмыс істеп отырмыз. Сондықтан бір жағынан кешен саламыз, бір жағынан балалар тәрбиелейміз, екінші жағынан кәсіпқой боксшыларды әлемдік деңгейде дайындап отырмыз. Көрермендер біраз мағлұмат алды ғой деймін, Бақтияр қайда жұмыс жасап жатқандығы, немен айналысып жүргендігі жөнінде. Енді мынау финал қашан болады? Астана Арланының Кубамен кездесетін финал? Финал қазір таңда кеше ғана сөйлестік WSB-ның ішіндегі мүшелерімен, бірақ олардың айтуы бойынша Дубайда өту керек етін осы айда, бірақ ол Дубай келісім бермепті. Одан кейін Қытай келісім бермепті. Оларда бізде өткізеткен ұсыныстар болған етін, бірақ олар екеуі де келісім бермегеннен кейін
Өзбекстанға өткіземіз деді. Қазір таңда Өзбекстанда келісім бермеді, өйткені бұл деген қыруар қаражат қой өткізу. Сондықтан қазір үш мемлекет келісім бермегеннен кейін қазір таңда белгісіз болып тұр. Финал бола ма, болмай ма? Сондай да сұрақ бар. Көп-көп рахмет. Үлкен көп деген мағлұматтар алдық. Көрермендерімізге де үлкен рахмет. Сізге тілектеріңізді білдіріп жатырсыз. Сізге табыс тілейміз. Бізге таңғы хабарымызға келіп, осындай сүбелі сұхбат бергеніңіз үшін үлкен рахмет. Бүгінгі біздің жігіттерге де сәттілік тілейік. Бүгін Дәулет кешенінде бокс өтіп жатқан қазақтың боксшыларына жеңіс тілейміз. Амин. Сонда жеңіс тұғырынан көрінейік. Бақтияр, көп-көп рахмет.